Сәлеметсіз бі? Бүгін өтетін тақырып атмосфералық радиациялар ластануымен, және бүгін атмосфералық автомобиль, транспорт шығарындыларымен ластануы. Атмосфералық радиоактив ластармен ластану нәтижесінде радиация әсер байқа болғаннан өте үлкен қауіп болып тұр. Радиация әсер радиоактив заттардан бөлінетін әсерлер әсері. Радиация әсерінің шығу көздері баршаға мәйім қарапайым. Космостық сәуелерін бастап, экологиялық катастрофаларды, ядролық қару жарылы сынау, атом ядролық станция авариялар, сол сияқты басқа жерлер айтуға болады. Радиациялар атмосфераға тозаң, немесе аэрозоль түрінде шығарылады. Олар енді азғанта мөлшерін дозасы адам организміне өте қауіпті болады. Дозалар альфа, бета, гамма деп бөлінеді. Ең қауіпсіз мына жерде альфа радиация дозасы деп санылады. Олар енді адам организмінде әртүрлі органдарына қылқанша без бен гипофиз қызметіне кер әсер етеді. Сонымен қатар тыныс алу жолдары, тыныс бездерінің адамның нерв жүйесіне кер әсер етіп тұрады. Атмосфера радиоактивті заттармен, әсіресе атом және сутек бомбаның жарылу кезінде өте үлкен мөлшерде ластанады. Атом жарылыс кезінде түзілген изотоптардың жартылай ыдырауы кезеңдері түрліше болып тұрады. Мысалы, айтсақ, стронций 90, жартылай ыдырау кезеңі 25 жыл. Ал цезий алсақ 137, ол жартылай ыдырау 33 жыл болып тұрады. Өте қауіпті. Мысалы, 1945 жылы Жапонияда Хиросима мен Нагасаки қалаларында жарылған атом бомбалар ондаған мың адамдарының өмірі қиылды. Одан зардаптары бүгінде де әлі сезіліп келе жатыр. Қазақстан Республиканың территориясына айтта, ол Семей полигонындағы жарылған бомбалар, ол 1949-92 жылдарға дейін созылған, сол зардабын әлі Қазақстан Республикасы шегіп келе жатыр. Атом энергиясын кең масштабта қолдану нәтижесінде атом өндірісінің қалдықтары көбейіп жатыр. Енді осы қалдықтардың залалсыздандыру проблема бүгінде туып жатыр. Бұл проблема шешу жолдары әр елдерде түрліше болып келеді. Мысалы, ақш пен Англия атом өндірісінің қалдықтарын Атлантика мұхитына тастайды екен. Франция ескі темір жол туннеліне сақтайды. Ал біздің елімізде Ресей жерлері терең қабатына көмеді. Бұл өте енді залалсыз және тиімді жол олар санайды екен. Адам ағзасынан сәулен әсері ол инфрадыбыстардың адам организміне кер әсері бар. Керісінше ультрадыбыстар ол қолданыс бүгін тауы отыр. Ол бізде медицинада үлкен қолданыс табып жатыр. Медицина ультрадыбыс адам денесінде тексереді, ол УЗИ, біз білеміз, рентген өтеді. Және сүйек, май және бұлшық еттерін ультрадыбысты түрліше шағылдырады. Электр импульстерінде түрлеріндеген бұл шағылған толқындар экранда кескін береді. Ультрадыбыстық тексеру жолымен адам денесінде әртүрлі ауытқулар, қатерлі ісіктер, дене мүшелер пішінінің өзгеруі анықталып отырады. Алайда енді ультрадыбысты адамның ұзақ уақыт нерв жүйесіне де әсер етеді. Қанның құрамын, сапасын және қысымын өзгеруін, бас ауырын тудырады, құлақты естімей қалуы мүмкін ультрадыбыс сәулесінен. Бұнымен бірге рентгендік сәулелер дененің өте қасиетті практикада кеңінен пайдаланып отыр. Сол медицинада диагноз қою үшін, сынған сүйекті, адам денесінің кіріп кеткен оқты, инені, шегені, тағы басқа үш қырылысында кесілді анықтауға жеңілте деді екен. Сырқат органдары емдеу үшін бүгінде олды қолданады екен. Радиоактивті сәуленің енді зияны өте көп. Радиацияның түрі организм клеткаларының биофизикалық қасиеттерін өзгертіп, тіпті генетикалық деңгейде бұзылуы арта береді. Ол мутацияға ұшырауы мүмкін адам. Қазіргі енді радиация шекті дозасы ол 0,05 грейден, ал адам организміне қауіпті 3-10 грей қауіпті. Сонымен қатар шу адам ағзасына өте кер әсер етеді. Шу деп енді Реймерс бойынша дыбыс қозғалыстарының, дыбыс комфортының
тысынан шығып кеткен жағдай айтады. Шуды экологияда адамдарға кері әсер ететін күшті факторларын бірі болып жатқызады. Қоршаған ортаны шумен ластануы дыбыс қозғалыстар шектен шығымен байланысты. Әрбір акустикалық қозғалыс сияқты шу адамның құлағымен естеді жиелік, оны герцпен естеді. Адам организмінде 16 герцтен 20,000 герцке дейін есту мүмкін. Барлық шуды бөлуге болады. Инфрадыбыс 300 герцке дейін орташа жиілікпен 800 герцке және жоғары ультрадыбыс 800 герцтен жоғары болып тұр. Шу деңгейінде қатты дыбыс деңгейі қысыммен байланысты. Сондықтан дыбыс деңгейі қосылып децибелмен өлшенеді. Ол дыбыс энергиясы бастауынан логарифмнің 10 бөлігінің беру болып есептеліп шығарылған. Логарифм шкаласының алуының бір себебі ол адам баласының құлағынан дыбыс энергиясын өзгерілетін есту қабілетін сезімталдығын алынған. Адам ол қабілет шу деңгейі 20 герцтен 120 децибелға дейін естіледі. Адам баласы максимум естілетін 170 децибелға дейін. Ол мысалы рок-музыка тыңдаған. Ал ауа норма ол 45-60 децибел болу керек аудиторияда. Егер де біз алсақ, қоңырау кезіндегі шуды алсақ, қоңырау кезіндегі шу 120 децибелға дейін жетеді екен. Ал күнде естейтін рок-музыка 170 децибелға дейін жетеді. Шу өзінің шығу физикалық табиғатына байланысты осылай бөлінеді механикалық. Ол механикалық машинан жұмысы, ротор, вибрация, соғу процесі, аэродинамикалық газдардың толқуына байланысты. Гидравликалық ол сұйық заттардың тербелу, дірілдеу, гидрорыстың салдары және электромагниттік, электромеханика қондырғылардың шығатын шу деп айтуға болады. Шудың басты көздері болып есептелетін ол автотранспорт, өндіріс орындары, коммуналдық өндірістері және ұшақтар деп айтуға болады. Табиғи дыбыс адам баласының денсаулығына жақсы әсер етеді. Мысалы, жапырақ сылдыры немесе теңіз толқындар шуы орташа есеппен 20 децибелға дейін жетеді. Дыбыс дискомфорт әдетте антропоген жасанды дыбыстан шығады. Ол енді 60 децибелден жоғары болғанда. Дыбыс децибелі 80 децибелға дейін болғанда есту қабілеті онша қауіпті емес деп есептеледі. Ал егер жоғары болса, есту қабілеті бұзылуы мүмкін. 90 децибел болса, есту қабілеті одан да нашарлап бұзылады, 50%-ға дейін бұзылады. Енді шу енді адам денсаулығына кері әсер етеді. Ол әртүрлі ауру тудыруы мүмкін. Шу енді өзінің шығу тегі бойынша ол тұрмыстық, өндірістік, өнеркәсіптік, транспорттық, авиациялық және көше жүрісі деп бөлінеді. Тұрмыстық енді шу деңгейі біз білеміз ол телевизордың қатты қойған немесе адамдар өздері үйде сөйлегендері, әндеткендері. Өндірістік шу енді ол біз білеміз заводтарда істеген әртүрлі олардың аспаптары, вибрация, дірілдеу деп айтуға болады. Ең алдымен енді үлкен қалаларда өзінің шу картасы болу қажет. Акустикалық комфортты сақтау үшін автотранспорт көп жүретін магистралдық көлденеңі 120 метрден кем болмау шарт. Ал қаланың әкімдері шу деңгейі нормативтерін бұзбау амалын жасап тұру қажет. Шу көздерінен қаланың тұрғын үйлерінің алшақ орналасқан шартты болу керек. Автомагистралды 1-2 категориялары темір жолдары 85-87 децибелға дейін шу шығаратын тұрғын үй көшелерін кесіп өтпеуі шарт болуы тұр. 60 децибел төмен шу шығарылатын өндіріс орындары қала ішінде орналасуына болады. Ол одан жоғары деңгейде шу шығаратын өндірістер тұрғын үйлерге жақын орналасу абзал. Аэропорттан, қаладан көп қашықтыққа орналасу керек. Ол қашықтық аэродромның қаласына байланысты 2 километрден 30 километрге дейін болады. Шу деңгейін тежейтін өзіне жұтып алатын ол қаланың ағаштары мен бұталары боп саналады.
көлденнен 25-30 метр ағаш бұталарын отырғызылған көшелерде шу деңгей 10-12 децибелға дейін төмендейді. Қазіргі заманда үлкен қалаларда шу ұстайтын қондырғылар да қояды. Және мысалы Германияда үлкен әскер азамат аэродромда да шу жұтқыш қондырғылар қойылып шудан қорғайтын зоналар жасалған. Ол шу деңгейін 4-6 децибелге төмендетеді екен. Рахмет, назарларыңызға сау болыңыздар.